Әр қайсымыз үшін өзіңді барынша бостандықта, еркіндікте ұстап, қорғаншылық сезімін сезіне алатын бір орын бар. Бұл даналық сөздер сенің жүрегіңнен орын алатын жер. Ол жерде бала отбасы үшін бақыттың кілті, оны шексіз сүйеді, оның әр қадамына, әр табысына риясыз қуанады. Ата-ананың шаңырағының шаттығын, отбасы жылулығын сезінген жан ең бақытты адам. Әрқашан балаларды шын көңілмен түсініп, оларға қолдау көрсетіп, сенім білдіре білу керек. Бұл барлық істің жалғасы мен бастауы.